Армысыздар, тікелей эфирде басты жаңалықтар. Студияда Маржан Болатханқызы және әріптесім Амангелді Құлманов. Бүгінгі эфирден көретіндеріңіз. Ағайынды Әлекеевтердің сот ісіне соңғы нүкте қойылды. Сотқа дейінгі тергеу жұмыстары жарты жылдан асқан, оларға сот қандай үкім шығарды? Жәбірленуші тарап бұған риза ма? Толығырақ сәлден соң мен лағатарғын олай айтып беремін. Енді елімізде газбен жүретін көліктерге сауда орындары мен тұрғын үйлердің паркингтеріне кіруге рұқсат берілмейді. Ал егер талапқа бағынбай, мұндай орындарға тұрақтаған жүргізушілерге әкімдік жаза қолданылады. Ол туралы сәлден соң Асылбек Тойбектің материалынан көріңіздер. Алматыда жасөспірімдер арасындағы суицидтің алдын алуға арналған бағдарлама жасап шығарылды. Толығырақ мен Назген Еркін тарқатам. Әл-Фараби орталығында Абай әлемі кітаптармен қол жазбалар көрмесі ұйымдастырылды. Қазіргі қарыпке аударылып жазған қол жазбалар жайлы Сая Меңдеке айтып берем. Алматыда теракт ұйымдастырмақ болған екі бірдей күдікті ұсталды. Деструктивті діни ағымын ұстанатындарды 14-ші ақпан күні ұлттық қауіпсіздік комитетінің қызметкерлері құрықтап, сот санкциясымен қамауға алған. Олардың мекен жайларында тінту жүргізу кезінде қолдан жасалған жарылғыш заттар, оны дайындауға қажетті құрамдас бөліктер, сондай-ақ су қару мен шабуылдау нысандарының фото және бейне түсірілімдері сақталған смартфондар тәркіленді. Тергеу материалдары бойынша қамауға алынғандар республика аумағында, соның ішінде адамдар көп шоғырланған орындарда террористік актілер дайындаған. Қазір тергеу амалдары жалғасып жатыр. Жалғастырамыз. Ағайынды Әлікеевтердің сот ісіне бүгін нүкте қойылды. Ағасы Жандос 5 жылға жуық, інісі Дінмұхамед 11 жылдан астам уақытқа сотталды. Туған ағайындыларға кісі өлтіруге талпынған деген айып тағылып отыр. Алайда олардың туыстары сот үкімі тым қатал деген пікірде. Енді олар не істемек? Сот залынан Ұлағат Арғынұлының репортажы. Кезінде әлеуметтік желіні шулатқан Жандостың жасы 24-те болса, оның туған інісі Дінмұхамед 20-ға енді толыпты. Көшедегі жанжал кезінде інісі Дінмұхамед жеңіл көлікпен үш адамды қағып, оқиға орнынан бой тасалаған. Бірнеше уақыт бойына ауруханада жатып шыққан жәбірленушілердің жағдайы қазір бір қалыпты. Ағайындылар болса, біраз өмірін енді темір тордың арғы бетінде өткізбек. Бүгінгі соттың үкімін естіген олардың туыстары мен анасы сот залында жанжал шығарды. Суд приговорил. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 293-ші баптың 2-ші тармағы бойынша кінәлі деп танылып, Дінмұхамед Әлікеев 11 жыл 3 айға, Жандос Әлікеев 4 жыл 8 айға бас бостандығынан айырылсын. Дінмұхамед Әлікеев жазасын қатаң тәртіптегі түрмеде өтесін. Олардың туыстары мен қорғаушылары болса, сот үкімін тым қатал деп отыр. Себебі жәбірленушілердің бәрі дін аман, оның үстіне жапа шеккен үш азамат бұған дейін ағайынды Әлікеевтерді кешірген болатын. Десе де бұл істің қоғамда үлкен резонанс тудырғаны белгілі. Сол себептен болар үкімді жеңілдететін бірқатар факторлар ескерусіз қалды дейді қорғаушылар. Енді олар жоғарғы инстанцияға апелляциялық шағым түсіруге бекініп отыр. Аталған соттың үкімімен біз келіспейміз. Міндетті түрде апелляциялық шағым беретін боламыз. Біздің ойымызша, біз яғни сотта талай көптеген дәлелдемелер көрсеткен болатынбыз. Ол алайда сот біздің көрсеткен түрлі өтініш хаттарымызды жоққа шығарды. 11 жылға сотталған Дінмұхамед әкесінен 6 жасында айырылған. Олар анамыздың жалғыз арқа сүйеріміз деп тергеу кезінде соңғы сөздерін айтқан еді. Екеуінен бөлек екі әпкесі бар. Оның біреуі екінші топтағы мүгедек, ал екіншісі жалғыз басты ана. Ал 4 жыл 8 айға сотталған Жандос үйленген, бір жастағы баласы бар. Сейчас два брата, два моих кровных братьев. Менің екі бауырым дәл қазір темір тордың арғы жағында отыр. Олар бір үйдің арқа сүйер азаматтары. Біз бұл іске шағым түсіретін боламыз. Соттың шығарған шешіммен мүлдем келіспейміз. Жандостың кішкентай баласы қалды үйде. Сот төреші осыны неге ескермеді? Қорғаушылардың айтуынша 24 жастағы Жандос есімді азаматқа қылмыстық топқа қатысы жоқ деген бөліммен мүлде босап шығуы тиіс екен. Енді ағайынды Әлікеев туысқандарының 14 күн ішінде апелляциялық шағым түсірулеріне мүмкіндіктері бар. Қайта қарауға ұсынғаннан кейін жас жеткіншектердің қатал жазасы аз да болса жеңілдей ма деген үмітте. Лағат Арғынұлы, Арсен Сандыбаев, Алматы телеарнасы.
Қазақстандық екі әйел мен екі бала Жапонияның Йокогама портында тұрып қалған Diamond Princess лайнерінде қалып отыр. Бұл туралы сыртқы істер министрлігінің ресми өкілі Айбек Смадияров мәлімдеді. Айтуынша, коронавирусқа байланысты карантин ертең, яғни 19 ақпан күні аяқталады. Бұдан соң кемедегі адамдарды эвакуациялау жүргізіледі. Қазақстандық дипломаттардың сөзінше, операция бірнеше күнге ұласуы мүмкін. Жапония лайнерден босатылған жолаушыларды жерге түскеннен кейін тағы бір мәрте тексермек. Екі аптаға жуық карантинда тұрған Diamond Princess круиздік лайнерінің бортында қазір 3000-нан астам адам қалған. Аса қауіпті вирус осы уақытқа дейін кемедегі 500-ге тарта адамды анықталыпты. Мәселен, соңғы тәулікте ғана коронавирусқа лайнердегі 98 адам шалдығып үлгерген. Олардың қатарында Ресей Федерациясының азаматшасы да бар. Қазір оны жапондық ақ халаттылар емдеп жатыр. Еліміз сыртқы істер министрлігінің ресми өкілі Айбек Смадияровтың айтуынша, лайнердегі 4 отандасымыздың жағдайы жақсы. Олар өздерінің каюталарында барлық қажетті медициналық қорғану құралдары мен азық-түлікпен қамтылған деді. Diamond Princess круиздік кемедегі біздің азаматтармен біздің консул байланыста. Бүгін тағы да сөйлестік. Олардың жағдайлары өте жақсы. Ешқандай да шағым айтқан жоқ. Біздің ақпаратқа сәйкес, ол жерде екі әйел және екі немересі бар, 8-12 жаста. Ертең 19 ақпанда карантин бітеді. Карантин біткеннен кейін екі күнге созылатын кемеден шығу процесі басталады. Неге десеңіздер, кемеде 3000-нан астам адам, соның бәрін бір күнде шығара алмайды, сондықтан бір-екі күнге созылатын түрі бар. Сыртқы істер министрлігінің ресми өкілі біздің азаматтардан коронавирус табылмаған жағдайда олар өз жолымен елге қайтатынын жеткізді. Ал Америка Құрама Штаттары лайнер бортындағы 400 азаматын арнайы ұшақпен эвакуациялаған. Еліне жеткізілгендердің 14-і аса қауіпті вирусты жұқтырып үлгеріпті. Бүгінге дейін коронавирус 170 мемлекеттің ішіндегі 10 елде анықталған. Ал елімізде оның алдын алу үшін 1 миллиард теңгеге жуық қаражат бөлініп отыр. Бұл мемлекеттің шешімі осы еліміздегі коронавирус инфекцияны жоюға арналған. Өздеріңізге мәлім, 1 миллиард теңге содан тікелей денсаулық сақтау министрлігінің құрамына кіретін санитарлық эпидемиологиялық қызметке, сонымен қатар жергілікті атқару органдардың жоспарлары бойынша, заявкалар бойынша қосымша осы санитарлық қорғау мәселеге байланысты соларға да жіберілінеді. Сонымен қатар басқа да мемлекеттік органдардың қызметкерлерінің қорғау мәселе бойынша пайдаланатын болады. Аса қауіпті вирустың эпидемиясы аспан асты елінің экономикасына кері әсерін тигізуде. Мәселен, соңғы 3 айда Қытай 3 триллион юань жоғалтқан. Әсіресе туризм, қоғамдық тамақтану мен бөлшек сауда салалары клиенттерін жоғалтты, дейді тәуелсіз сарапшылар. Сұлтан Нысанбек, Данияр Омар, Алматы телеарнасы, Нұр Сұлтан. Жалғастырамыз. Бұдан былай елімізде бейбіт жиын өткізудің барлық аймаққа бірыңғай ережесі енгізіледі. Бұған дейін бұқаралық жиындарды реттеу регламенті мәслихаттардың құзырында болатын. Сол себепті әр аймақ әртүрлі талап ережеге бағынып келді. Айта кетейік, қазір қоғамда Қазақстан Республикасында бейбіт жиналыстар, митингілер, шерулер, пикеттер және демонстрациялар ұйымдастыру мен өткізу тәртібі туралы жаңа заң жобасының тұжырымдамасын көпшілік қызу талқылап жатыр. Бейбіт шерулерді өткізу тәртібі жаңа заң жобасына нақты қамтылған. Мәселен, қатысушылар саны 250 адамнан аспаса, ішкі істер органдарынан рұқсат алмай-ақ хабарлама арқылы пикет өткізуге болатыны жазылған. Құжатта бейбіт жиналыстар үшін балама орын ұсыну құқығы қарастырылған. Заң жобасының ең басты артықшылығы шеру қатысушысы болып табылмайтын өзге азаматтардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету болып табылады. Сондықтан ұйымдастырушы, жергілікті атқарушы билік, құқық қорғау органдары бейбіт шеруге қатыспаушылардың қауіпсіздігіне жауап беруі керек. Құқық қорғау органдары егер адамдардың денсаулығына қауіп төнетін жағдай туындағанда ғана бейбіт шерудегі тәртіпті реттеуге кірісе алады. Егер шара заң аясында өтсе, құқық қорғау органдары жазалау шараларын қолданбайды. Сонымен қатар енді бейбіт жиналыс, митинг, пикет, демонстрация, шеру сияқты ұғымдардың аражігі ажыратылады. Бұдан бөлек жаңа құжатта жиынды ұйымдастырушылардың, оған қатысушылардың және оқиға орнында жұмыс істейтін журналистердің құқықтары мен міндеттері тайға таңба басқандай көрсетілген. Мемлекеттік және квазимемлекеттік сектор шығыстары 129 миллиард теңгеге қысқартылмақ. Бүгін үкімет отырысында қаржы министрі Әлихан Смайылов дәл осылай деп жеткізді. Бірінші вице-министр президенттің 24 қаңтарда аталған сектордағы шығыстарды қысқарту жұмыстарын жалғастыру жөніндегі тапсырмасын еске сала кетті. Бүгінге дейін шығыстар тыңғылықты талданып, оларды қысқарту бойынша ұсыныстар толығымен әзірленді. Мемлекеттік бюджет бойынша оңтайландыруға мынадай шығыстар ұсынылды. Семинарлар, конференциялар,
автокөлік, жиһаз сатып алуға арналған шығыстар, іссапар, өкілдік шығыстар, талдамалық зерттеулер және өзге де приоритетті емес шығыстар. Өз кезегінде Қаржы министрлігінің 18-19 жылдары бюджетті атқару, бюджет заңнамасының жаңа нормалары, сондай-ақ инвестициялық жобалардың толық және уақытылы игерілуін бағалау негізінде шығыстарды оңтайландыру бойынша қосымша ұсыныстар бар. Осыған сәйкес, әкімшілермен бірлесіп 20-шы жылға арналған бюджетті нақтылау кезінде ескеру үшін шығыстарды қосымша оңтайландыру сұрағы пысықталатын болады. Әлихан Смайловтың айтуынша, жалпы алғанда шығыстарды оңтайландыру бойынша сомасы 128,6 миллиард теңгеге ұсыныстар берілген. Оның ішінде мемлекеттік органдардан 23 миллиард теңге, өңірлерден 26,6 миллиард теңге және квазимемлекеттік сектор субъектілерінен 79 миллиард теңге үнемделетін болады. Жалғастырамыз. Алматыдағы бірқатар аудандарда балалар үшін ойын алаңдары мен спорт залдар тапшы. Аудан әкімдері мен тұрғындардың кездесуінен кейін бұл мәселелер біртіндеп шешіліп келеді. Алатау аудандағы спорт залы мен Наурызбай аудандағы бассейннің ашылуы осының айғағы. Мұндай ашық микрофон форматында өткен кездесулер тұрғындардың көңілінен шығып отыр. Себебі бірнеше жылдан бері жыр болған бас сұрақтар шешімін тауып келеді. Толығырақ Ұлағат Арғын жалғастырсын. Алатау ауданындағы Ұлжан 2 шағын ықшам ауданында 500-ден астам жас отбасылардан бөлек қариялар тұрып жатыр. 2,5 мыңнан астам мектеп жасындағы балалар бар. Өткен жылдың 11-ші қарашасы күні қала әкімі аудан тұрғындарымен кездесіп, біраз шешілмеген түйіннің барын көрді, білді. Соның бірі оқушыларға арналған спорт залдар мен ойын алаңдары. Кездесуден кейін қалалық спорт басқармасының араласуымен мәселе бірден қолға алынды. Аудандағы пайдаланбай тұрған мына ғимарат аз уақыттың ішінде спорт залға айналып шыға келді. Алматы қаласының әкімі Бақытжан Сағынтаев әбдірісұлына осы мәселені көтеріп едік. Арасында бір күн салмай шешімін тауып, мінекей балаларымыз спортпен айланысып жатыр. Өзім немерем 9 сыныпта оқиды, Бексұлтан міне қатысып жатыр. Сосылай салауатты өмір салтын ұстанып жатырмыз. Бүгінде спорт залда 7 жастан асқан 35 бала бокспен күнделікті жаттығып келеді. Ашылғанына көп уақыт болмаса да, жеткіншектер аймақаралық жарыстардан жүлделі оралып жүр. Тұрғындар мен оқушылар дән риза. Бұған дейін мен мектепте дайындалып жүрдім. Енді осындай спорт залда дайындалып жүрміз. Осы спорт залды ашып берген басшыларға рахмет айтамыз. Бокспен айналысып келе жатқаныма 3 жыл уақыт болды. Өзім бокспен айналысқан хобби ретінде көрем. Жақсы көрем және бокспен айналысқанды. Кішкентай балаларға арналған жабық бассейн салып беруін сұраған Наурызбай ауданы тұрғындарының мәселесі де оң шешімін тапты. Нөмірі 5-ші балалар мен жасөспірімдерге арналған спорт мектебі 6 жастан асқан оқушыларды қабылдайды. Ақпан айынан бастап пайдалануға берілген спорт мектебі тегін жұмыс істейді. 2019 жылы Алматы қаласының әкімдігіне ұсыныс жасаған едік, сұранған едік. Наурызбай ауданында осындай балалардың спортпен айналысатын бассейндері болса екен деп. Міне енді осы қуаныштымыз сондай. Осы 2020 жылдың ақпан айынан бастап осындай бассейн ашылды. Мен 7 жастамын. Мен жүзуді жақсы көрем. Мен жүзуден әлем чемпионы болғым келеді. Бүгінде тұрғындардан келіп түскен осы сынды сұрақтардың жартысынан көбі әкімдіктің қолдауымен жүзеге асырылды. Қалған мәселелерде өз кезегімен қарастырылып жатыр. Мұндай ашық микрофон форматында өткен кездесулерді ұйымдастыру алдағы уақытта да жоспарланып отыр. Лағат Арғынұлы, Мирам Исабеков, Алматы телеарнасы. Соңғы жылдары газбен жүретін көліктердің өртену жағдайлары көбейген. Статистика бойынша республика көлемінде газ орнатылған көліктердің кесірінен 2,5 мыңнан астам өрт тіркеліпті. Соның ішінде соңғы 3 жылда 380-ге жуық машина жанып кеткен. Сол себепті оларды жерасты автотұрақтарға кіргізбеу жөнінде үкімет қаулысы шыққан еді. Енді мұндай көлік иелері не істеу керек? Асылбек Тойбектің бейнематериалында. Енді газбен жүретін көлік иелері көп қабатты тұрғын үйлер мен сауда орындарының астындағы паркингке кіріп кетсе, 12 мың теңге көлемінде айыппұл арқалайды. Ал егер апат болса, қылмыстық іс қозғалады. Алайда бұл шектеу тұрғындар тарапынан түсінбеушілік тудырып отыр. Төтенше жағдайлар комитетіндегілер болса, бұл халықтың қауіпсіздігі үшін жасалған шешім дейді. Запрет на постановку.
Соңғы жылдары тұрғын үйлердің астына салынған паркингтерде мүңкіген газдың исіне шағымданушылар көбейді. Біз бұл жағдайды зерттеп көрдік. Шынымен де олар қауіп төндіретінін, төтенше жағдайлар тудыратынын анықтадық. Қазақстан Республикасының құрылыс нормалары бойынша ондай нысандарда газбен жүретін көліктерді қоюға рұқсат етілмейді. Сабыржан Абуов көлігіне 4 жыл бұрын газ багын орнатқан. Бұл жаңашылдықты естіп қайран қалдым дейді. Себебі көп көшелерде, қоғамдық орындарда автотұрақтар ақылы. Енді көлігімізді көше бойына қойып кетуге мәжбүрміз дейді. Енді адамдар қазір газды еркеннен қойып жүрген жоқ, ол бензинкенге қарағанда тиімді. Мысалға, қазір машина өздеріңіз көріп тұрғандай сыртқы парковкада тұр, жолдың бойындағы. Көптеген тіпті жай нандай үйлердің парковкаларының өзінде де платный шлагбаумдар қояды. Сол жаққа тіпті машинаны қоюға да рұқсат етілмейді. Сол себептен сондай бір жеңілдіктер ма, әлде бір қандай да бір мемлекет тарапынан ыңғайлы бір іс-қимылдар, әрекеттер болса деп ойлаймын. Ресми ақпарат бойынша Қазақстанда қазір 4 миллион көлік бар. Олардың 343 мыңнан астамы газбен жүреді. Енді ондай автомобильдерге арнайы белгі жабыстыру міндеттеледі. Эскизі дайын, енді бекіту қалған. Экологтар мұндай шектеу қоймас бұрын алдымен оларға жағдай жасау керек еді дейді. Өйткені қалада газбен жүретін көліктердің көбеюі ауаның ластануын азайтады дегенді алға тартады. Онсыз да аулаларда көліктер интересіп тұрғанда газ құралын орнатқан жүргізушілер тұрақты қайдан таппақ деп аңтаң. Негізі бізде мемлекеттік органдарда бір деңеге тыйым қоюдан алдын олар альтернатива ұсыну керек. Да? Мына жерде кішкене асығыстық қылды деп ойлайды. Халықты дүрліктіріп, шулатып, ондай жаңадай проблема дейміз ғой орысшада. Мәселе туындатудың қажеті жоқ деп ойлаймын. Сондықтан бірінші олар жаңа газ қондырғылары орнатылған автолар тұратын паркинг салу керек еді жер үсті. Содан кейін барып тыйым салу керек еді. Яғни мына жағдайда олар жағдай жасамай жатып тыйым салып отыр. Бұл, мысалы, экология тарапынан қарайтын болсақ, бұл біз дұрыс емес деп ойлаймыз. Себебі газда жүретін автолар бензин, дизельде жүретін автомен салыстырғанда әлдеқайда таза. Төтенше жағдайлар комитетінің төрағасы газбен жүретін көлік иелеріне бактарын 100% толтырмауға да кеңес береді. Себебі жылы жерге кіргенде қысымның әсерінен газ көтеріледі де соңы жарылысқа кеп соқтыруы мүмкін. Ал енді бұл талаптан кейін көгілдір отынмен жүретін көліктер көбейе ме жоқ әлде анағұрлым азая ма, оны уақыт көрсетпек. Асылбек Тойбек, Данияр Омар, Алматы телеарнасы, Нұрсұлтан қаласынан. Қазақстанда қанша қазба байлық қалып отыр? Бүгін орталық коммуникациялар қызметінде өткен брифингте экология, геология және табиғи ресурстар вице-министрі Санжар Жаркешев пайдалы кеннің болжамды көлемін айтып берді. Алтынның болжамды қоры 2,3 мың тонна, мыс 33 миллион тонна, полиметал 35,6 миллион тонна. Қалайы вольфрам сияқты сирек металдың 500 мың тоннасы қалып отыр. Вице-министр елімізде жаңа кен орындарын ашудың жоғары әлеуеті байқалатын алға тартты. Бұл әсіресе Жезқазған, Сәтбаев, Зыряновск және Риддер сияқты моноқалалардың жанынан деп жеткізді ол. Бұдан бөлек брифингте Қазақстанда қазір 76 миллиард тонна көмір бары мәлім болды. Бүгінгі таңда расталған қор көлемі 4,4 миллиард тоннаны құрап отыр. Демек, бүгінге дейін Қашаған, Теңіз, Қарашығанақ және өзге де кен орындарын санасақ, біз тек айсбергтің үстін ғана көріп отырмыз. Қазақстанның әлеуеті әлі толықтай ашылмады деп айтуға негіз бар. 2019 жылы елімізде кәмелет жасқа толмаған балалар 180 суицид жасап, 351 мәрте өзіне қол жұмсауға әрекет жасаған. Жасөспірімдер арасындағы суицидтің алдын алу үшін алматылық психологтар арнайы жоба ойлап тапты. Аталмыш бағдарлама мектептегі психологтардың біліктілігін арттыруға сеп болмақ. Сондай жоба отбасы мен жасөспірім арасындағы қатынасты реттеуді көздейді. Толығырақ Нәскен Еркінқызы айтып берсін. Soul Games деп аталатын бағдарлама кәмелетке толмаған балалардың ішкі жан дүниесіне тереңдей үңілуді мақсат тұтады. Ол үшін мамандар мектептердегі психологтарды жаңаша оқытып, біліктілігін жетілдіріп отыруды қолға алған. Жоба авторларының сөзінше бағдарламаның нәтижесі қарқынды. Сондай-ақ сарапшылар жеткіншектердің неліктен суицидке жиі баратынын атады. Жас өспірімдердің суицидке барудағы басты себебі біз әдеттегідей ойлайтын дүниелер емес, яғни құрдастары арасындағы қақтығыстар, ата-ана мен келіспеушілік немесе бала махаббат сияқты мәселелер
деуіміз қате. Өз-өзіне қол жұмсауға итермелейтін факторлар ол баланың ішкі психологиялық жағдайының әлсіз болуы. Бар мәселе түпкі менталды деңгейде жатыр. Мысалы, түпкі психикасы дұрыс бала қандай жағдай болса да проблеманы еңсереді. Ал психикасы дұрыс дамымаған жасөспірім өмірдің қиындықтарына шыдамауы мүмкін. Мамандардың білікті кадр дайындаудағы мақсаты да осы. Яғни балаға бастапқы психологиялық көмек жан-жақты берілуі тиіс. Бұл ретте ата-аналардың да рөлі зор. Сондықтан психологтар жасөспірімдер мен ата-аналарға дәрістер оқиды. Бүкіл осы Алматы қаласы бойынша бүкіл қазақ мектептерін, мектеп психологтарын оқытып, мониторинг жүргізіп, ары қарай жұмыс жалғастырамыз. Шынында да мен ата-ана ретінде өзім қатыстым. Жақсы результаттар, яғни қорытындылап келетті. Шынында да өзің өзгересің қандай көзқараспен баланы тәрбиелеу. Тәрбиелеу керек және баланың рөлінде боласың. 4 жыл апробацияда болған жобаның нәтижесінде 50-ден аса маман даярланып, олар 1200-дей отбасыға психологиялық көмек берген. Жастар арасында диагностика жүргізу үшін және ақпараттандыруға арналған онлайн курстар жасап шығарылған. Ребенку важно прийти домой. Суицид бұл жанға бататын ауыртпалықтан қашу. Егер балада қандай да бір мәселе жөнінде ата-анасымен диалог болатын болса, онда оның жан жарасы өршімейді. Сондықтан ең алдымен отбасында баламен дұрыс әңгіме жүруі керек. Яғни бала ата-анадан өзінің сұрағына уақытылы әрі анық жауап алып отыруы керек. Жалпы елімізде былтыр кәмелетке толмаған 180 бала өз-өзіне қол жұмсаған, ал 351 жасөспірім суицид жасауға талпынған. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 6,5%-ға жоғары. Өлімен аяқталған суицид көрсеткіші бойынша Түркістан, Алматы, Жамбыл және Шығыс Қазақстан облыстары көш бастап тұр. Наскен Еркін, Рамина Мырзалимова, Нұржан Оразбеков, Алматы телеарнасы. Жалғастырамыз. Қазақстанның оңтүстігінде оқушылар олимпиадасын өткізу кезінде келеңсіз жайттер анықталған. Республикалық доданың облыстық турын өткізу кезінде қазылар алқасы тарапынан әділетсіз шешім шығару фактілері әшкереленді. Бұл туралы Түркістан облысының білім беру саласындағы сапаны қамтамасыз ету департаментінің жоспардан тыс тексеруінен кейін белгілі болды. Атап айтқанда, төмен балл жинаған қатысушылар жүлделі орындарға ие болып, керісінше жоғары балға қол жеткізген қатысушылар жүлделі орынсыз қалған. Нәтижеде байқаудың бірінші кезеңінде сүрінген қатысушылар көпшіліктің арасынан суырылып, жеңіске ие болды. Одан бөлек ұйымдастыру комитеті тарапынан олимпиаданы өткізу ережелерінің өрескел бұзылғаны да анықталды. Еліміздің білім және ғылым министрлігінің хабарлауынша тексеру нәтижелері бойынша Қазақстан Республикасының сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігіне тиісті хаттар жіберілген. Жалғастырамыз. Аутизмге шалдыққан әрбір бала білім алуға құқылы. Өкінішке қарай елімізде осындай сырқатқа ұшырағандар саны артқанымен, оларға білім беретін мамандар да, орталықтар да әлі күнге дейін тапшы. Ал соңғы кездері тьютор деген мамандық көп айтылып жүр. Олар кімдер деген сұраққа әріптесім Зере Әмірқызы жауап іздеп көрді. Алматылық Лейла Байрамова ерекше баланың анасы. Ол ұлының аутизм дертіне шалдыққанын 3 жасқа толғанда бірақ білген. Александр есімді баласын мамандар көмегімен түрлі ем-дом қолданып қанша емдегенімен 14 жастағы жеткіншекті ортаға бейімдеу кезінде түрлі қиындықтар туындаған. Сондықтан Лейла бәрін тастап тьютор болуға шешім қабылдайды. Енді ол аутизмге шалдыққан балаларға инклюзивті білім беріп жүр. Те дети, которые аутизм синдромымен ауыратын балаларды қарапай мектепте тіпті арнайы интернатқа да алмайды. Сондықтан біз арнайы қор құрып, сол қордың жанынан орталық аштық. Онда ерікті тьюторлар аутизмге шалдыққан балаларды тегін оқытады. Менде осында ерекше баланың анасы болғандықтан ауыртпалықты түсінем. Бүгінде Қазақстанда 150 мың бала аутизм диагнозымен өмір сүреді. Олардың 600-і Алматыда өздігінен білім алып жүр. Мамандардың сөзінше, есейген сайын олардың зияткерлік дамуы төмендеп, қоршаған орта мен білім алуға ынтасын арттыру қиындай түседі. Сол себепті ерекше мұқтаждағы балалар қарапайым мектеп қабырғасында емес, үй жағдайында білім алуларына тура келеді. Алайда тьютор мамандары әлі де жеткіліксіз. Категория детей с аутизмом. Аутизм синдромымен ауыратын балаларға арнайы техникалық, психологиялық және педагогикалық жағдай жасау қажет. Бұған қоса тьюторлар мен көмекші мамандар қажет. Айтылған қызметтің барлығына жергілікті бюджеттен қаржы бөлінеді. Егерде мектеппен жергілікті бюджет аталған қызметкерлердің штатын арттыра алмаған жағдайда олар еріктілердің көмегіне жүгінуіне мәжбүр болады. Ресми деректер бойынша елдегі кәмелет жасқа толмаған балалардың 3%-ы инклюзивті білім алуға зәру. Олардың 40 мыңға жуығына ғана арнайы білім беретін жағдай жасалған. Бұл ретте көмекке зәру балалардың ата-аналары биылғы еріктілер жылына зор үміт артып отыр. Зере Әмірқызы, Арсен Сандыбаев, Алматы телеарнасы.
Мен бір жұмбақ адаммын, оны да ойла. Темірбек Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясы ұлы ақын, философ, ағартушы Абайдың 175 жылдық мерейтойына арналған әдеби музыкалық концерт ұйымдастырды. Шармашылық кешке еліміздің түкпір-түкпірінен мәдениет пен өнер саласының қайраткерлері келді. Шара мәдениет және спорт министрі Ақтоты Райымқұлованың құттықтау хатын оқудан басталды. Темірбек Жүргенов атындағы өнер академиясы әдебиет пен мәдениетке өнерге тікелей қатысы бар жоғары оқу орны ретінде Абайдың мерейтойын тиісті деңгейде атап өтуден қалыс қалған жоқ. Студенті мен оқытушы құрамы бар күллі ұжымның қолдауымен әдеби музыкалық кешті Әуезов атындағы Қазақ драма театрында өткізді. Алыс жақын қазақ пен қоян қолтық араластырған шетелдің көбісінде осы Абай жылы аталып өтіліп жатыр. Абайдың қара сөздері, Абайдың өлеңдері, Абайдың даналығы, данышпандығы барлық жерде қазір жарқырап тұр. Жамбыл атамыз айтады екен, ай ортақ, күн ортақ, жақсы адам ортақ деп. Абай баршамызға ортақ мереке құтты болсын. Әдеби кешке Батыс Қазақстан облысының мәдениет қайраткерлері де келді. Хадиша Бөкеева атындағы облыстық қазақ драма театрының еңбек сіңірген қайраткерлері Абай мұраларының құндылығына ерекше тоқталып өтті. Абай атамыздың шарасы өткелі жатқан бұл оқу орнына әдеби танымдық шара болғаннан кейін үлкен-үлкен жетістіктер табысты осындай халыққа өзінің өнерін паш ете беретіндей жұлдыздарды шәкірттерді тәрбиелей берсін деп тілейміз. Енді биылғы жылы Абай атамыздың жылы ойдағыдай жоғарғы деңгейде өтеді деген үлкен ойдамыз. Биылғы жыл еліміз үшін мерейлі. Ұлы Абайдың 175 жылдығы тек елімізде ғана емес, шет мемлекеттерде де аталып өтуде. Ұлы ақынға деген құрмет ерекше. Ел-елде ескерткіштер ашылып, хакім Абайдың даналығы кеңінен насихатталуда. Абай десе ғұлама философ деп таниды. Бір Жамбылдың берген бағасының өзі соған жететін сияқты. Жамбылдан Абай қандай ақын деген кезде Жамбыл Кокам айтқан екен ғой, ол ақын ба екен, ол пайғамбар деп. Сонда сол пайғамбардың жылы міне өтіп жатыр. Шараға Алматы қаласы мен облысының ұстаздары да қатысты. Олар жастарға үлгі боларлық әдеби кештің маңыздылығын ерекше атап өтті. Абайдың лағаты, Абайдың сөздері, Абайдың өнегесі біз енді білеміз дегенмен балаларға жақсы үлгі болады деп сенемін. Осы концерттен жақсы ғибрат алып кетуге балаларға тілектеспін. Кеште жас әртістер Абайдың қара сөздерін мәнерлеп оқып, сахналық қойылымдарын да тарту етті. Жас буынның Абайды танып білуге деген ынтасы дайындықтарынан ақ көрініп тұр. Айта кетейік, Әуезов театрының сахнасында да бұл күндері Абайдың пьесаларын тамашалауға болады. Сая Меңдеке, Аяулым Көлжігіт, Ялкынжан Әшімжанов, Алматы телеарнасы. Абайдың өмірі мен шығармашылығына қатысты талай ғалымдардың еңбегіне негіз болған қолжазбалар бүгін алғаш рет көрмеге қойылды. Оған Әрхам Кәкітайұлы Ысқақовтың Абайдың өмірінің соңғы жылдары, Ахат Шәкәрімұлының Құнанбай туралы естелігі мен Ниязбек Алдажаровтың естеліктері негіз болған. Алматыдағы Әл-Фараби орталығында қойылған Абай әлемі кітаптар мен қолжазбалар көрмесіне Абайдың Жидебай Бөрілі қорық музейінен құнды еңбектер әкелінді. Абайдың 100 жылдық мерейтойы қарсаңында үлкен ақындардың арна өлеңдері шығарылған көптеген. Сол арна өлеңдері жаңағы кітап болып сол кезеңде баспадан шыққан, басылып машинка пестейміз ғой. Сондай мен кітап етіп шығарған. Сол кітапта бүкіл Қазақстан бойынша бір экземпляр ғана, соның біреу біздің музейде сақталған. Соларды әкеліп отырмыз. Одан кейінгі көрмені әкеліп отырмыз. Басқа да Абайдың өмірі мен шығармашылығы, одан кейін Абайдың қоғамдық қызметі. Ал ертең ғылым ордасының сирек кітаптар орталығында Абайдың білімдіден шыққан сөз талаптыға болсын кез атты көрмесі өтеді. Онда ақынның 1885 жылы өлкетану музейіне өз қолымен тапсырған заттай жәдігерлері, оның Ахмет Риза мешіт медресесінде оқыған кезеңіндегі 252 кітабы сол көрмеден орын алады. Сондай бүгінгі көрме аясында республика ғылыми тәжірибелік дөңгелек үстел өтті. Онда Әл-Фараби мен Абайдың рухани сабақтастығы тақырыбында әңгіме өрбіді. Егер де Фараби өзін Аристотельдің, Платонның шәкіртім деп айтқан болса, соң еңбектен трактат жазып, сонымен қатар өз тарапынан да еңбектер жазып неған болса, Абай да сол кісілердің еңбектерін оқу арқылы бұл жерде Абай мен Фарабидің арасында үлкен ұқсас қасірсінде етикалық көзқарастар жөнінде бақыт.
Алматыда жыл соңына дейін тағы 4 базар қайта жаңартудан өтеді. Есте болса, осыған дейін қалада 7 жөнделген еді. Бұл туралы Түрксіб ауданының әкімі Бақытжан Ақжаров мәлімдеді. Оның сөзінше, 2 сауда орталығы бойынша жұмыстар басталып кеткен. Одан бөлек есеп беру кезінде аудан басшысы өнеркәсіп, қоғамдық көлік, абаттандыру, білім және денсаулық салаларына ерекше тоқталып өтті. Жиын барысында сондай-ақ былтырғы жетістіктер жіпке тізіліп, алдағы жоспарлар талқыланды. Это вопрос, во-первых, вывода из теневой экономики. Базарларды қайта жаңғыртудан өткізу біріншіден көлеңкелі экономикадан шығаруға көмектеседі. Оған қоса саудагерлер мен келушілерге жайлы жағдай жасалады. Бүгінгі таңда Алматыда 10 базар бар. Оның 6-уы жөндеуден өтсе, 2-ін жаңалауды өткен жылы бастадық. Жыл соңына дейін 2-інде құрылыс жұмыстары аяқталады. Сонда 4 базарымыз заманауи талаптарға сай келетін болады. Айта кетейік, Түрксіб ауданында да 3 жылға арналған шеберлік жоспары әзірленеді. Ол инвестициялық тартымдылықты арттырып, тұрғындарға жайлы жағдай жасауға бағытталған. Әзірге құжат толық дайын емес, көктемде халықтың пікірі ескеріліп, қабылданатын болады. Іргелес жатқан Қытайда коронавирустың өршуіне байланысты ауыр атлетикадан Азия чемпионаты Қазақстанда өтпейтін болды. Байрақты бәсекені ұйымдастырушылар жарысты Өзбекстанға ауыстыру туралы шешім қабылдады. Халықаралық ауыр атлетика федерациясының атқарушы комитеті қалыптасқан жағдайды жедел түрде саралап, осында ұйғарымға келген. Осылайша ауыр атлетикадан Азия чемпионаты сәуірдің 16-сы мен 25-і аралығында Ташкентте өтетін болды. Алсу добынан Қазақстан ерлер командасы 2020 жылғы Токио олимпиадасына құрлықтық іріктеу турнеріне қатыспай-ақ жолдама алуы мүмкін. Бұл туралы су спорты түрлері федерациясының президенті Андрей Крюков мәлімдеді. Оның айтуынша, халықаралық су спорты түрлері федерациясы мен Азия су спорты түрлері федерациясы Нұрсұлтандағы лицензиялық Азия чемпионаты кейінге шегерілген соң осындай шешімге келген. Құрлық додасы 12-сі мен 16-шы ақпан аралығында Елордада өтуі тиіс. Связано это, конечно, прежде всего с кризисом. Ақпан айына жоспарланған су добынан Азия чемпионаты коронавирустың тез таралуына байланысты өтпей қалды. Тараптар арасында үлкен жұмыс жүргізілді. Барлық мүмкіндіктер қарастырылған соң 2018 жылға Азия ойындарындағы рейтингті негізге алу туралы шешім қабылданды. Азияда да Қазақстан командасы топ жарған болатын. Демек, жеңімпаз команда олимпиада ойындарына тікелей жолдама алады. Су добынан Қазақстан ерлер командасы соңғы рет 2012 жылғы Лондон олимпиадасында өнер көрсетті. Жалпы алғанда ватерполшылар 3 мәрте 4 жылдықтың басты бәсекесіне қатысқан. Бүгінде Қазақстан құрамасы іріктеу жарыстар өтпесе де дайындықтарын пысықтап жатыр. Подготовка у нас была плодотворная. Құрама бұл іріктеу жарысына тыңғылықты дайындалды. 100% дайын деуге болады. Оқу-жаттығу жиындарын Нұрсұлтан қаласында, Ресей мен Венгрия елдерінде өткіздік. Қазір біздің негізгі қарсыластарымыздың бірі Жапония. Сондықтан Қазақстан құрамасына қандай жағдай болмасын, спорттық бабында болу керек. Қазақ тіліндегі жаңалықтарын шығарылма осымен тәмам. Сөз тізгінің әріптесім Маржан Елшібаеваға берем. Қайырлы кеш, Маржан.